Рио-де-Жанейро олимпиадасында ел намысын қорғауға 4 бірдей спортшымыз лицензия ұтып алды. Ал жерлесіміз Бағдаулет Әлментай дәл сол елден күні кеше жеңіспен оралды. Ол Бразилияның Сальвадоро де Баия қаласында еркін күрестен өткен әлем чемпионатында қола медалға қол жеткізді. 4 кездесу өткіздім, 4 айналым павандармен. Бірінші кезеңде Жапон мемлекетінің павандармен шықтым. Оны 10-0 есебімен ұттым. Содан кейін екінші Германия мемлекетінің балуанымен шықтым. Оны 6-3 есебімен ұттым. Сосын жартылай финалда Әзербайжан балуанына ұтылдым. 7-0 есебімен. Сосын үшінші орынға таласқанда Финляндия елінің балуанын 7-4 есебімен ұттым. Жеңіске жеттім. Енді оңтүстік Қазақстан облысының дене шынықтыру және спорт басқармасына үлкен алғысымды білдіремін. Осы күнге шейін көмек көрсетіп келе жатқанына, қолдау көрсетіп келе жатқанына. Өңірімізге жеңіс сыйлаған спортшыға облыс әкімі Бейбіт Атамқұлов облыс атынан алғысын білдіріп, тұғырлы жеңіспен құттықтады. Сонымен қатар Бейбіт Мырза Бағдаулет Әлментайға 1 миллион теңге, ал оның бапкері Таймұхаммед Төребекұлына 500 мың теңге көлеміндегі сыйақы табыстап, алдағы сайыстарда сәттілік тіледі. Өз кезегінде спортшылар да өздеріне артылған сенімді ақтайтындықтарын жеткізді. Жарысқа жыл бойы үлкен дайындықтардан өтті. Халықаралық жарыстарда оның алдында өткен айда өткен Азия біріншілігінде чемпион болып келді. Дайындығы өте жоғары дәрежеде болды. Талапты спортшы. Болашақта бұл әлем біріншілігінде олимпиада ойындарында жеңімпаз болады деген үміттеміз. Осылайша Бағдаулет Әлментай үстіміздегі жылдың ең маңызды турнирлері әлем чемпионаты мен Азия чемпионаттарын жүлделі орынмен аяқтады. Енді ол ересектер арасында да өзінің тәжірибелі спортшы екенін мойындатуға барын салмақ.